өзге де тақырыптар қазақстанның атынан ұсынылған айка фильмі оскардан дәмелі ол шет тіліндегі ең үздік фильм аталымы бойынша тізімге енген бұл жөнінде америка кино академиясының сайтында жазылды тізімде қазір 9 фильм бар ең үздік бестікке қандай туындылардың енгені келер жылы 22-ші қаңтарда белгілі болады ал жеңімпаздардың есімі 24 ші ақпанда жүлден тапсыру салтанатында жарияланады айта кетейік режиссер сергей дворцевойдың айка драмасында мәскеуде заңсыз тұрып жұмыс қырғызстандық эмигрант әйелдің ауыр тағдыры суреттелген басты рөлді петропавлдық самал Исламова сомдады ал жерлесіміздің бұл еңбегі жетпіс бірінші кан кинофестивалінде жоғары бағаланып ең үздік әйел рөлі аталымы бойынша жеңімпаз атанған болатын